Қазақстан Республикасы парламентінің депутаттары Санкт-Петербурда өтіп жатқан ТМД парламентаралық ассамблеясы мен ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының парламенттік ассамблеясы кеңесінің отырысына қатысты. ТМД елдерінің заң шығарушы орган өкілдері бірқатар заңнамаларды талқылап, ортақ сауалдар төңірегінде пікір алмасты. Қазақстандық делегацияны сенат спикері Қасым-Жомарт Тоқаев пен мәжіліс төрағасы Қабиболла Жақыпов бастап барды. Алдағы мамыр айында Еуразиялық экономикалық одақ құру туралы келісімге қол қойылғанына бір жыл толады. Сол уақыттан бері тындырылған істер мен атқарылатын шаруалар Еуразиялық экономикалық болашақ үшінші халықаралық форумында талқыланды. Ортақ құжатта көрсетілген заңнамалық талаптарды қолданудың механизмдері әбден зерделеніп, қаңтардан бастап ірі жоба өз жұмысын бастады. Мәжіліс төрағасы Қабиболла Жақыпов Еуразиялық экономикалық интеграция күн санап күшейіп келе жатқанын атап өтті. Одақ аясында біз индустрияландыру картасын дайындауымызға болады. Елдеріміздің экономикалық әлеуетін аумақтық тиімдік индустрия арқылы экономикалық өсудің жаңа орталықтарын құрып, басым салаларды дамытып, бір-бірімізді толықтыра аламыз. Біз интеграциялық бірігудің географиялық жағдайын пайдаланып, көліктік логистикалық инфрақұрылымды дамыта отырып, әлемдік экономиканың ажырамас және маңызды бөлігін құрайтын шығыс пен батыс арасындағы байланыстырушы буын боламыз. Сонда Еуразиялық экономикалық одақ жаһандық форматты жақындастырудың және үнқатысудың факторы бола алады. Қабиболла Жақыпов өзара сауда-саттықты арттыруға бағытталған кешенді шараларды қолданысқа енгізуді ұсынды. Еуразиялық экономикалық одақ құрамына биыл Қырғызстан кіреді. Ал әлемнің 40-қа жуық мемлекеті еркін сауда аймағымен келісім жасауға әзір. Соның алғашқыларының бірі Вьетнам. Бүгінде Қытай, Үндістан секілді алып мемлекеттермен ірі экономикалық жобалар жүзеге асырылуда. Біз шикізатпен қатар жоғары технологиялық өнімдер экспорттаймыз. Сондай-ақ еуразиялық технологиялармен жабдықталған біріккен кәсіпорындар құрамыз. Бұл біз үшін өте тиімді. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының парламенттік ассамблеясы кеңесінің отырысында былтыр желтоқсанда Мәскеуде өткен сессияда қабылданған шешімдер талқыланды. Ол кезде күн тәртібінде дағдарыс кезіндегі шұғыл әрекет ету жүйесі мен ақпараттық қауіпсіздік мәселелері қаралған болатын. Бүгінгі жиында ұйымға мүше мемлекеттердің ұлттық заңнамаларын үндестіру мен жақындастыру бойынша 2016-2020 жылдарға арналған бағдарлама жобасына қатысты мәселелер талқыланды. Бүгін сондай-ақ сенат және мәжіліс спикерлері бірқатар екіжақты кездесулер өткізді. Қасым-Жомарт Тоқаев Ауғанстанның Валиси Джирга ассамблеясы делегациясының басшысы Мухаммад Селжукимен кездесіп, Қазақстанның Ауған еліне жасаған экономикалық көмектері және әлеуметтік инфрақұрылымды дамытудағы қызметін атап өтті. Өз кезегінде Мухаммад Селжуки гуманитарлық және экономикалық қолдау көрсеткен қазақ еліне деген алғысы шексіз екенін айтты. Алдағы уақытта ауғандық студенттер Қазақстанда білім алу мүмкіндігіне ие болатынына сенім білдірді. Беларусь Республикасының ұлттық жиналысы кеңесінің төрағасы Михаил Мясниковичпен кездескен Қабиболла Жақыпов екі ел арасында ашық саяси диалог қалыптасқанын атап өтті. Екі жақты кездесулер қорытындысымен палата төрағалары парламентаралық өзара іс-қимылды жандандыруға уағдаласты. Қамбар Бекенов, Иван Тулинов, Әлбек Алиев, Санкт-Петербург.